Kaymaklar, Kapadokya öngöründeki en ülken şerastı kallarının biri. Buna birinci dengeyde ıqılım zamanda hettler salgan. Кинерек Рим және Византия билігі тұсында жасанды үңгірдің аумағы ұлғая түсті. Жалпы 8 қабаттан тұратын қаймақлыға бір мезетте 5000 адамға дейін сиып кетеді екен. Бұл жартастар жанартаудың атқылауынан пайда болған. Сондықтан да тез үгітіледі. Оңғып үңгір жасау аса бір қиындық тудырмайды. Әйтсе де байырғы баспананы салу үшін қажырлы еңбек пен қыруар уақыттың кеткені сөзсіз. Жерасты қаласында бөлмелердің арасын байланыстырып тұратын кіреберіс жолдар өте көп, нағыз тар жол тайғақ кешудерсіз. Қаймақлыға сырттан дұшпан шабуыл жасаған жағдайда кірме жолдар жалпақ тастармен жабылған. Бұл тұрғындар қауіпсіздігінің кепілі еді. Өйткені оны бұзып кіру оңайға соқпайтын. Айта кетейік, Каппадокияның кейбір жерасты қалаларында диаметрі 2 метр, салмағы 4 тоннаға жуық тас қақпалар кездеседі. Мына едендердің астында желдеткіштер бар, олар бір-бірімен жалғасып жатыр. Нәтижесі керемет. Жер астына бірнеше метр тереңдікке түссек те тыныс алу еш қиындық тудырмайды айтпақшы. Желдету жүйесінің кереметі сонда, мұнда қысы жазы плюс 17-20 градус жылы температура сақталады. Жасанды үңгірлерде жатын бөлмеден бөлек ас үй, сусындар сақтайтын жертөлелер, азық түлік қоймалары, тіпті үй жануарларына арналған тұрақтар да бар. Сондай-ақ аймақтағы тарихи нысандардың бірегейі Сабесос антикалық қалашығы. Археологтар оның шамамен 3000 жыл бұрын салынғанын айтады. Көне өркениеттің жұрнағы өткен дәуірлердің құпиясынан сыр шертеді. Мына жерде көне грек храмы жатыр. Сол дәуірге тиесілі ой өрнектерге дейін жақсы сақталған. Қазба жұмыстары әлі жалғасуда. Өңірге христиандар қоныс аударып келгеннен соң бұл нысандар бұзылып, шіркеулер тұрғызыла бастаған. Сабесос қалашығында бұрынғы моншаның орны мен жиналысқа арналған арнайы бөлмелер бар. Тіпті едендегі түрлі түсті суреттер де сол қалпында сақталған. Бұл орындардың қайғайсы болмасын әлі терең зерттеуді қажет етеді. Жұмбағының шешімі болашақтың еншісінде.